Ертеде бір ханның жалғыз қызы болыпты. Қыз кішкентай күнінен әке-шешесінің махаббатына бөленіп өскен екен. Аузынан шыққан әрбір сөзі тіпті хан әкесіне де заңдай болып көрінетін. Сарай қызметшілері ол қыздың алдында құрыдай жорғалайтын. Өсе келе еркеліктің шегіне жетіп алған қыз тіпті өзінің туған анасына да дауыс көтеретінді шығарады. Анасы көңіліне алып қалса да, қызын қатты жақсы көрген соң үндемей қоя салатын. Қыңыр мінезін хан әкесі де байқайды. Бірақ жалғыз қызының бетінен қақпауды жөн көреді. Солай күндер өте береді, жылдар жылжи береді. Қыз бой жетіп, нағыз ханшайымға айналады. Бірақ ақ дегені алғыс болып, бүкіл айтқаны орындалса да, қыздың ештемеге көңілі толмайды. Әрдайым қабағы қатаңқы, көңілінің хошы жоқ болып жүреді. Бұл кейіпі қыздың ажарын қашырып тұратын. Ханшайымның сұлу бейнесі күн өткен сайын солғын тарта береді. Күндердің бір күні ханшайым өмірден қызық таба алмай, ішқұса болып төсек тартып жатып қалады. Хан жалғыз қызының денсаулығына алаңдап, елдегі ең мықты деген емшілерді шақырып, ханшайымды қаратады. Бірақ емшілердің ешбірі қыздың ауруына ем болар шипа таба алмайды. Шарасы таусылған хан ел арасынан бір ғажайып шығар деген ниетпен жарлық шығарады. Жарлықта кімде-кім ханшайымды ауруынан айықтырып, сұлу ажарына күлкі сыйласа, соған ат басындай алтын беремін делінген еді. Ханның уәдесіне қызыққан елшілер, бақсы балгерлер, сайқы мазақтар, сиқыршылар, тіпті қарапайым адамдар да бақтарын сынап көреді. Ел арасында данагөй атанған жас жігіт те қыздың емін білетінін айтып ханды сендіреді. Тек ол үшін ханшайымды сарайдан шығарып, жазық далаға менімен бірге баруы керек дейді. Басқадан үмітін үзген хан жігітке қызын сеніп тапсырады. Жігіт қызды ертіп елден алыс жерге үй тігеді. Қыздың көзін байлап бір күн бойы күннің көзін көрсетпей қояды. Тек екінші күні ғана көзіндегі орамалды шешіп, таң сәрідегі сұлулықты көрсетеді. Қыз аурудан әбден әлсіреп қалса да, соншалықты сұлулыққа бей-жай қарай алмай қалады. Күні бойы күн астында қалғысы келетінін айтады. Екінші күні ханшайымға таң атқаннан күн батқанға дейін дәм татқызбайды. Тек кешке бір шөлмек су ғана береді. Өмірінде олай шөлдеп көрмеген қызға бұл кештегі судың дәмі керемет болып көрінеді. Үшінші күні қыздың жағдайы жақсарып қалады. Көңіл күйі де, тәбеті де жақсы. Бірақ ерке қыздың өз қызығып істейтін ісі жоқ болып шығады. Осы жасқа келгенше әке-шешесінің қызметшілеріне бұйрық бергеннен басқа іспен айналысып көрмегені дәлел болады. Сол әдетіне басып жігітке бұйырып сөйлейді. Ей жас жігіт, менің қарным ашты, тамақ дайындап бер дейді. Мен тамақ істей алмаушы едім. Біз одан да былай келісейік дейді жігіт. Мен тамаққа қажетті азық-түлікті тауып әкелейін, ал сіз екеумізге арнап ас дайындаңыз дейді. Ал ақылды жігітке қарны әбден ашып, амалы таусылған қыз келіседі. Бірде сарайда тәтті тағамдар есіне қызығып жүріп, үйреніп алған бір асын дайындауға кіріседі. Істеген тамағы өте дәмді болады. Қыз өзіне бірінші рет көңілі толады. Енді ол күн сайын әртүрлі тамақ жасауды үйренгісі келетінін айтады. Өз қиялынан тағам мәзірлерін ойлап тауып, күн сайын жаңа ас пісіріп үйренеді. Дана жігіт те қыздың шабытына шабыт қосып, оны әркез мақтап отырады. Ханшайым да күн сайын дәмді ас пісіруден жалықпайды. Осылай күндер өте береді. Қыз атқан таңның, батқан күннің ерекше сұлулығын көргенде, бұрын байқалмаған ғажайыпты тапқандай күй кешеді. Үйінен алыста жүріп, ата-анасын, сарайын, тіпті өзіне қызмет еткен хан сарайында қызметшілерін сағынады.
Жігітке олардың қадірін білмей дауыс көтерген үшін қатты өкінетінін айтады. Данагөй жігіт қызды сарайына алып келеді. Көптен бері көрмеген ата-анасымен қауышқан қыз оларды көріп қатты қуанып кетеді. Өзінің қателігін түсінген ол қызметшілеріне де бұрынғыдай дөрекілік көрсетуін қояды. Бәрі бұрынғы қыңыр ханшайымның орнына басқа сұлу ханшайым келгендей күй кешеді. Сарайдағылар оны Данагөй жігіт сиқырлап тастаған деп ойлайды. Ханшайымның қуанышқа толы жанарына көрген әкесі Данагөй жігітке қалағаныңды сұра дейді. Ханшайымның қайта жанданған дидарына ғашық болған жігіт қыздың қолын сұрайды. Қыз да жігітті ұнатып, әкесі келісімін береді. Екеуі үйленіп, осылай олар бақытты да баянды ғұмыр кешеді.